тіл. Оны ана тіл деп айтады. Мектепте де ана тілін оқыдық. Қазіргі күнде оны мақтанышпен айта аламыз. Жақында ғана осы әлемге осы қазақтың тілін паш еткен мысалға Шапкат бауырымыздың астын сызып тұрып айтқым келеді. Көріп риза болдым. Жаңа сөйлеп тұрған тілді естіген кезде. Оған мына жақта ағылшын журналист ағылшыншалап сұрағын қойды. Оны аудармашы орысшалап аударып берді Шапкатқа. Шапкат оның жауабын қазақша берді. Бірақ бүткіл әлем сол Шапкаттың аузына қарап тұрған жерде ол бауырымыз, Алла күш-қуат берсін, ана тілінде сөйлеп тұр. Басында ғана бөрік, түлкінің тымағы дейміз ғой. Киіп алып шыққан кезде шын керек бүткіл әлем назары сол жерде болды. Шетелдің нелерімен қарадым, жазып жатыр. Біраз осы қазақ тілін үйренуге нелер оянған айтып жатыр. Әлемге кәдімгідей ұялмай сөйлейтін тіліміз бар да, Аллаға шүкір. Мұхтар Әуезов атамыздың Абай жолындағы келтірген сөз қоры басқа кітаптармен салыстырғанда алдыңғы қатарда екен сол кітап. Қайталауынсыз сөз көп қолданған. Сол Абай жолындағы кітапта сол өзіміздің ана тіліндегі сөздің қандай бай екендігін көрсете алған сол кітапта. Міне осы тілді дамытуымыз қажет. Оны жастарға көп насихаттауымыз керек. Жаңа басында әдейі күре тамыр деп бекерге қолданған жоқпын ол сөзді. Тіл кетсе, Құдай сақтасын, артынан дәстүрің кетеді, оның артынан дінің кетеді, оның артынан тарихың бәрі кете береді. Жаңағыдай жалғасымды дүние ғой оның баршасы. Соның ішінде мысалға айтатын болсақ, Димаш Құдайберген бауырымызда өзіміздің ана тілінде кәдімгідей сұхбаттарында айтып жүреді. Өткенде өзіміздің жерлесіміз Геннадий Головкин мысалға соның жаңағыдай жұдырықтасу кешінде әнұранымызды орындап шықты. Бүткіл әлем оның кәдімгідей керемет деңгейде өткендігін айтып жазып жатыр. Сол Димаш бауырымыздың тіпті сондай фанаттар дейміз ғой. Қазіргі күнде сол терминді қолданатын болды. Жанкүйер дейміз немесе. Сол жанкүйер фанаттары тіпті Қытайдағы жастардың өзі естуімше, білуімше қазақша әндер жаттап жатыр дейді. Өйткені сол ана тілін сүйген сол балалар, Димаш болсын, Шапкат болсын, өзіміздің жерлестеріміз, сол сөйлеп тұрған тілді жүректен шықты ол сөздер. Мынандай қағида бар, жүректен шыққан жүрекке жетеді деген қағида бар да. Бұл деген сөз, демек кез келген нәрсені жүректен шығарса ол жетеді. Сол үшін айтарымыз, міне басқа жаңағыдай өнер саласы, спорт саласындағыларға да айтарымыз, осылай қазақи тілімізді дәріптеп жүрсе екен.